Саламатсыздар ма студенттер. Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлардағы тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Мұнда бізде кезекті келесі тақырып түрік қағанаттары деп аталады. Яғни бұл тақырыпта түрік қағанаттары және олардың құрылуы, саяси тарихы, түрік қағанаттарының екіге бөлінуі, батыс түрік қағанаты, одан кейінгі түрікмен қағанаттарының тарихына қатысты маңызды мәселелерге тоқталатын боламыз. Жалпы біз өткен тақырыпта естеріңізде болса, біз Қазақстанның ежелгі дәуірі курсын аяқтадық, яғни ежелгі Қазақстан ежелгі дәуірі мемлекет деген үшінші мемлекетін аяқтаған едік. Енді Қазақстанның ежелгі және орта ғасыр тарихындағы келесі кезең бұл түріктер дәуірі, түркі қағандықтары ел. Сондықтан да осы түркі қағанаттары тарихы мәселесінде қандай мәселе кеңінен аудару керек, сол туралы айтатын боламыз. Енді жалпы түркі қағанаттары туралы біз ең негізгі дерек беретін түркі жазба ескерткіштері. Мен қысқаша осы түркі жазбаша ескерткіштеріне сипаттама беріп кетейін. Яғни бізге белгілі түркі жазба ескерткіштерінің территориялық орналасуына байланысты Енисей, Талас және Орхон деп бөлетін еді. Сол Енисей ескерткіштері мысалға ол Енисей бойы, Тува, Хакас, Алтай республикаларында, Новосибирск, Новосибирск облысында және Ертіс бойында орналасқан, уақыттарда 5-7 ғасыр аралығында белгілейді. 150 ескерткіштер бар. Келесі ауқымды ескерткіштер бұлар Талас ескерткіштері. Бұл енді Қазақстан территориясы, атап өтсек оңтүстік Қазақстанда, Жетісуда, Сырдария бойында және Қырғызстан территориясында. Мұнда 20 шақты ескерткіштер ашылған, негізінен 8-ші ғасыр ескерткіштері болып саналады. Келесі Орхон ескерткіштері 7-8 ғасыр аралығын қамтыған. Моңғолиядағы Орхон, Селенга, Тола өзендері, Минусинск ойпаты, мұнда ойпатында орналасқан шығыс түрік қағандары, Құтлық, Біле қаған, Күлтегін, Тоныкөк арналған ескерткіштер, сол сияқты ұйғыр қағанатының қағандары, күллі Чор, Мойынчор ескерткіштерін атап өтеміз. Жалпы осы ескерткіштер ұлы түрік қағандығы, одан бөлінген батыс және шығыс түрік, ұйғыр, түрікмен, қазақ қағандықтары мен көк түркілер, яғни екінші түрік қағандығы мемлекеттерінің аумағымен өмір сүрген дәуірге сәйкес келеді. Бұдан басқа қазіргі ғылымда көне түркі жазуларының Тибет аймағындағы және Еуропалық далалық аймақтарындағы да табылған ескерткіштерді атап өтеді. Сол сияқты осы түркі ескерткіштерін зерттеуде ресей ғалымдарының еңбегі зор. Атап өтсек, Ресей ғылым академиясы экспедициясының Минсинск ойпатындағы қатысқан экспедицияға қатысқан Мистер Шмидт және Фрайнбергтің еңбектерін атап өтуге болады. 18-ші ғасырдың басында олар жиналған деректер ғылыми тұрғыдан екшеліп, 1929 жылы БЭ-тің Санкт Петербургтегі император ғылым академиясы жазбаларында жарияланған болатын. Сол сияқты 1930 жылы Фрайнберг өзі де зерттеу қорытындысын және жазулардың көшірмелерін жариялайды. Одан кейін 1889 жылы ядро деп айтамыз. Оның жаңағы тапқан ескерткіштерінің арасында көне жазуларды толық сақталған көлемді үлгілерін ғылыми ортаға шығарды. Одан кейін дат филологы Томсонның жазулардың кілтін табуы 1893 жылғы. Одан кейін 1893 жылы Рарлықтың Орхон жазуларының оқылуы және аудармаларын жасауы. Одан кейін 1895 жылы Енисей жазуларының оқылуы мен аудармаларының жарыққа шығуы осы Орхон Енисей ескерткіштерін жазуда жазу тарихындағы маңызды оқиғалар еді. Сонымен қатар Орхон жазбаларын дәл толық аударған Малыхты атап өтуге болады. Милеранский 1893 жылы Орхон жазбаларын зерттеп 2-8 ғасырда түркілердің ішкі ахуалы тереңдігі толық жасайды. Көне жазба ескерткіштерін пайдалана отырып олардың әлеуметтік экономикалық өмірін зерттегендердің қатарында белгілі ғалымдар, түркітанушылар Бартовты, Бернштам, Толстов, Кислевтарды айта аламыз. Отандық Лештовный ертедегі түріктердің руникалық ескерткіштерін Орта Азия тарихының бас деректері деген еңбегін арнаған болатын.
не осындай бір сыпыра арқон түркі жазбалар туралы зерттеулер жүргізілді. Сондықтан да қазір бізде жалпы түркілер туралы, олардың саяси тарихы туралы жалпы онда бақылданған тұжырымдар шектелді. Енді осы түркі қағандығы туралы айтатын болсақ, бірінші түрік қағанаты дейміз тарихта біз олар қайдан пайда болды, қай кезде мемлекетін құрды дейтін болсақ, ең бірінші олар ғұндар империясы ыдыраған соң Архон аймағында түркі текті теле тайпалары өмір сүрген еді. Яғни бұл осы теле сөзін мен түркі сөзі шыққан деп келтіріледі. Теле бұл бірнеше түркі тайпаларының ортақ атауы еді. Сондықтан түркі де теле де біз сол бір түркі халықтарына тегінен шыққан халықтарға қолданамыз. Тек бұл теректердің әртүрлі кездесуіне байланысты сол теле деп аталып келді. Ашина туралы аңыздарда осы түркі қағандығының бірінші түркі қағандығының құрылуында маңызды рөл атқарады. Түріктердің мифологиялық әңгімелерінде көк бөрімен байланысты нанымдар бар, оны біз күшті қабыл көрсетеміз. Онда рудың негіздеушісі ретінде көк бөріге сену, көк бөріге көсем ретінде сену, көк бөріге құтқарушы ретінде сену. Осы аңыздар Қытай аңыздарында, яғни Ашина бастаған хун тайпаларының Алтай тауы бөктерін паналағандығы, орналасқан жерлерін елге ниетін немесе ел отан деп атады дейді. Енді ол көк бөріге сенуді білеміздер. Осы ғұн тайпаларының ғұн тайпаларына көрші тайпалар шабуылдап содан қалған бір бала, жалғыз баланы жаңағы қасқырдың қаншығының астында бағуы, соған байланысты туған аңыз, осы көк бөрімен байланысты түркі халықтарын сол қасқырдың астында, одан сол осы Ашина руы қарар деген аңыз оны барлықтарыңыз білесіз. Осы Ашина тайпалары сонымен Алтайды мекендеген, Ашина бастағы хун тайпалар деп айтады кейбір деректерде. Олар мал бақты, аңшылық құрды, басты кәсібі металл өндіру болды. Және өңдеу, және бұлардың өңдеген темірлері өте жоғары сапалы болды деп келтіріледі. Және осы Ашина одағына қатысты сол кезде Қытайдың батыс вей, шығыс вей мемлекеттер арасында алауыздық болып, соны батыс вейі Ашина одағымен, ашиналықтармен, ал шығыс вей жужандармен одақ құрғандығы туралы деректер айтылады. Сөйтіп осы екі одақтың арасындағы соғыс болады. Кейін 5-ші ғасырдың ортасында Ашина бастаған Алтайдағы түркілер осы телелердің 40 мың үйлік бірлестіктерін бағындырып, солардың ішінен өздерінің ата жауы келтіріп тұрған жужандарды жеңіп тарих сахнасына шыққан еді. Енді жужандар деп отырғанбыз, қытайлықтар бұларды жужандар деген, ал европалықтарда бұл халық аварлар деп кездеседі. Сондықтан жужан мен аварлар бұл жерде бір халық, түркілер мен телелердің бір халық болған сияқты. Енді бұл түркілердің бір бөлігі сонда. Неге сөйтіп 552 жылы түркі солтүстік Моңғолия жерінде ірі қағанатын құрады. Оның айтып отырғы басшылығында сонда Ашинаның одағының да негіз салғандығын атап өтуіміз керек. 552 және 600 жылдары осы түрік қағанаты өмір сүрді. Территориясының алдарыңызда түр көрсетіліп тұр. Қазақстанның бүкіл территориясын айта аламыз. Одан кейін 552 жылы осы жаңағы аварларды жеңгеннен кейін қағандар атағын алуы ең алғашқы қағаны түріктердің бумын, одан кейін қара еске, одан кейін еркен болды. Оның мұқан қаған деген аты болды. Осы қағандар шығыста қай тайпаларын, қидандарды және оғыз татарлы тайпаларын солтүстікте Енесей қырғыздарының өздеріне бағындырады. Өйткені осындай ұланғайыр территорияларды бағындыра отырып, олар шекарасын кеңейтіп үлкен империяға айналады. Батыста Эштемей, немесе Эштемей деп аталады кейбір деректерде, жорықтары жүргізіледі. 552-53 жылдан бастап батысқа жасалған жорықтардың бірінде Эштемей оның бірге болып 10 ұлы жетекшіні немесе қауым бастығын басқарды. 10 түмен әскері болды делінген бар. Ху елін бағындырады, яғни бұл ху елі соғыстар деп аталады. 10 тайпалықтар аталған деп аталып өзін қағамын деп жариялайды екен.
Осындай енді біраз территорияны бағындырады да, бірақ бұл тек жарты ғасырдай уақытқа өмір созылады. 603 жылы қағанаттың арасында алауыздық басталады. Яғни екіге бөлініп кетеді. Ал осы екіге бөліну негізгі себептері ең бірінші әлеуметтік қағанаттағы әлеуметтік қайшылықтардың шиеленісі дейміз. Екінші мал еңбектері мен жұрттардың етек алуы, ашаршылықпен ұласуы. Одан кейін су ұйықтайының қағанат шекараларына жиі жиі шабуылдауы 587 жылдан бастап шабуылдайды. Бұл шабуыл 608 жылға дейін созылады. Және сол сияқты түркі империясының құрамындағы аудандардың автономиялану үрдісін табиғи түрде басталды. Яғни олар өздерінің дербестіктерін құруы. Сөйтіп 603 жылы екіге бөлінген еді. Батыс түрік қағанаты және шығыс түрік қағанаты деп аталады. Батыс түрік қағанатының орталығы Суяб қаласы болды. Бөлінуге қарамастан мына жерде айтып кетуіміз керек, батыс түрік қағанаты мен шығыс түрік қағанатта, батыс түрік қағанаты, шығыс түрік қағанаты біршама саяси тәуелділікте болды. Онда үкімет билігі түріктердің қаған руы ашиналарының қолында болды. Тағы да зер салып жіберіңіздер, мінекей батыс түрік қағанатының алған территориясы бүтіндей бүкіл Қазақстан территориясын алып келе саламыз. Ал шығыс түрік қағанаты бұл Қытай территориясына қарай орналасты. Аумағы сонымен ежелгі үйсін жерлері, Қаратаудың шығыс баурайынан Жоңғарияға дейінгі жерлер, негізгі этникалық саяси тұсы 10 тайпа немесе 10 оқ будун мекендеген жерде осы болды. Сонымен қатар түрік қағанатының шығыс Түркістан мен Орта Азиядағы Самарқан, Маймур, Киш, Лакшек, Иштихан, Кушания, Бухара, Амуль, Анхой деген сияқты отырықшылық, егіншілік аудандарды да басып алған. Және сол жерлердің мұрагерлері болды. Яғни Орта Азияның біраз аймақтары түрік қағанатына, батыс түрік қағанатына кірді. Шаруашы экономикалық жаңа жағдайын сипаттайтын болсақ, мал шаруашылығының көшпелі әдісі қалыптасты. Феодалдық қатынастар едәуір дамыған отырықшылық егіншілік қоғамының жемісі жатты. Бұл кезде феодалдық қатынастар Византия мен Сасанилер қирандарда дамыған еді. Және осы Византия ирандармен де сауда бәсекелестігіне түсіп тұрғандығы да белгілі. Соғыс және сауда бәсекелестігіне қарамастан феодалдық қоғамдық қатынастар Кавказ өңірінің Хазар патшалығының көшпелі ортасына, теректер мен Алтайдың ертедегі түріктер жеріне дейін өтіп ұлғая түсті. Батыс түрік қағанаты халықаралық шаруашылық және саяси байланыстар аясына тартылуында соғды және жетісулық көпестердің ерекше рөлі болды. Яғни осы көпестер қағанаттың халықаралық шаруа сауда байланыстарын нығайтуда рөл атқарған. Сонымен 704 жылы батыс түрік қағанаты ішкі таласына түспен Қытай елінің шапқыншылығын әлсіреп ыдырайды. Тәуелсіздіктен айырылған түркі тайпалары Қытай басқыншыларына қарсы көтеріліске шығып отырды. Олардың ішінде тек қана түркеш тайпасы сегізінші ғасырдың басында өз мақсаттарына жетеді. Сөйтіп 704 жылы түркеш тайпасының көсемі шылықтың басшылығымен түркеш әскерлері Қытайларды жеңді. Не осы кезден бастап түркеш қағанаты батыс түрік қағанатының орнына құрылады. Түркеш қағанаты нақты құрылған уақыты деп біз 704 жылы белгілейміз. Түркіш қағанаты сонымен жаңағы осы батыс түрік қағанатының орнында құрылып отыр. Олардың негізгі этникалық құрамында екі топ анық көрінді. Сары түркіштер, қара түркіштер деп бөлінді. Қара түркіштердің негізгі орталығы іле бойы болды. Ал сары түркіштер, керісінше қара түркіштер іле бойында, яғни сары түркіштер су бойында орналасты. Түркіштердің қағандарының ішінде сұлу қағанның тұсында Түркіш империясы мемлекеті күшейеді, сыртқы елдермен байланысы нығаяды, шекарасын күшейтеді. Сол кезде ол арабтармен, Қытай мемлекетімен, шығыс түрік қағандығы тарапынан қауіптер төніп тұрды. Осы қауіптерді сейілту үшін ол өзінің бірнеше саясатын жүргізді. Яғни қағанаттың тәуелсіздігін сақтап қалу үшін Қытай империясымен шығыс түрік қағанатымен құдандалық
келісімге келді. Яғни қыз беріп, қыз алып бізді сіздерге белгілі көп мемлекеттер арасында осы саяси қатынастар, құдалық қарым-қатынастармен шешіліп отыр деген тарихта белгілі. Көрші елдермен әскери келісімшарттар жасасты. Сол сияқты Орта Азия халықтары мен арабтарға қарсы бірігіп күш жинады. Арабтарға қарсы. Себебі уже біз ол кезде білесіздер 8-ші ғасырға қарай арабтардың осы Орта Азияға қарай қақпақшылықтары басталған еді. Сол кезде осы халықтарды біріктіріп қарсы тұруда су қағанның рөлін қатар етеміз. Әйгілі 751-ші атлық шайқасы болды. Бұл енді су қаған қайтыс болғаннан кейінгі сары және қара түріктер арасындағы 20 жылға созылған талас тартыс басталады. Қағандықтың саяси және экономикалық жағдайы мүлде мәселе шешілді. Бұл жағдай осындай жағдайды пайдаланып келіп отырған Қытай империясы Куш қаласында шығыс Түркістан әскерін жеткізуге аттандырып Суэцті жаулап алады. Яғни түріктердің бұрынғы тұрған астанасы түріктердің астанасы деп келген орталық осы деген жетіде қатысқан жылы осы Суэцті жаулап алады. Бұдан кейін Қытай әскерлері Ташкентті басып алып оның әмірін өлтіреді. Әмірдің ұлы арабтарға осы жерде құрмет 751-ші Тараз маңындағы Атлақ қаласының түбінде арабтар халықтармен бірігіп Қытай әскерінің түлкештері бірігіп Қытай әскерін жеңеді. Бұл жеңіс Орта Азия жеріндегі Қытай империясының билігін не осылай біріккен барлық түргеш арабтардың одағы нәтижесінде болған шақта Қытай билігін осы деген арқа шайқастың маңызы. Түркиш қағанатының әлсіреуі себебімен ыдырауына келетін болсақ, көп жылға созылған араб қытай шапқыншылығы түркиш қағанатының экономикалық және саяси жағдайын әлсіретуде. Сары түркиштер мен қара түркиштер арасындағы шектеу бөлініштің салдарынан да бұл жағдай ушыға түсті. Талас тартыстардың шиеленісуі сөйтіп түркиш қағанатын әлсіретеді де 756-шы жылы халықтар түркиш қағанатын құлатып билікті өз қолдарына. Мінекей осылайша бүгін менің айтқан бүгінгі дәрісімізде негізінен саяси тарихы қарастырылды. Маңызды оқиғаларға кіріктік. Енді сіздер семинар барысында әр мемлекеттің саяси тарихы, мемлекеттер туралы тарихи деректерге тоқталасыздар. Жазбаша деректерге және мемлекеттің құрылымы, шаруашылығы туралы қарастыратын боламыз. Мінекей бекіту мынадай бекіту тақырыбы болса түркі жағдайы ескерткішінің маңыздылығы неде түркі жазбаларының түркіні тауып әлемге паш еткен ғалымдар кімдер түркілердің пайда болу туралы қандай аңыздар бар батыс түрік қағанатының тарихтағы орны қандай түргештердің түркілер тарихтағы орнын сипаттаңыз түргештер мемлекетінің әскер еткен сыртқы факторлар мемлекеттің құрауына әсер еткен сыртқы факторды атаңыз және Атлас соғысының маңызы қандай деген сұрақтар берілді. Жақсы, осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыз.